Армысыздар, бірінші қарағанда телеарнасында жаңалықтар, студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Теміртауда әскери қызметін өтеп жүрген сарбаз шалдардың әңгір таяғынан ауруханаға түсті. Қазақстан жасөспірімдері алғаш рет айбын әскери патриоттық жиынында бас қоспақ. 9 мен 13 маусым аралығында Спасск оқу-жаттығу орталығының базасында жастар арасында арнайы ұйымдастырылған республикалық сайыс өткізіледі. Осы және өзгеде жаңалықтар туралы толығырақ. Теміртауда әскери қызметін өтеп жүрген сарбаз шалдардың әңгір таяғынан ауруханаға түсті. Айтуынша, күн түн демей 3 тәулік өзінен үлкен қызметтестері әлімжеттік көрсеткен. Салдарынан миы шайқалып талып қалу ауруына шалдығыпты. Сарбаздың туыстарымен тілшіміз тілдесіп қайтқан еді. Шымкенттік Намазбай Наурызбаев кенже баласын отан алдындағы міндетін өтеуге сап-сау жібергенін айтады. Алтай өтпей зіңбітті елін тек ауруханада көріп отыр. Басы шайқалып, әлсін сөйлеген елдосқа тістерін қайраған шалдар әлімжеттік көрсеткен дейді. Тоқпан ұрғызған 18 күні түнгі сағат 12-ден кейін күші жеткеннен кейін қамап қойып ұрған. Одан 20 күні түнде басының арқасынан электрошокпа сонымен тағырған. Сөйтіп, үш балы боп жабылған. 10,000 теңге ақша сұраған. Оқиға әскери тілмен айтқанда шалдардың дуықтарға қоқандауынан басталған. 10,000 теңге тауып бере алмаған елдос үш күн өзінен үлкен қызметтестерінен оңбай таяқ жеп біреуге тіс жаруға намыстаныпты. Күн санап денсаулығы нашарлай бергенде ғана Теміртаудағы ауруханаға жеткізілген. Бірақ сарбаздың туыстары ақ халаттылар емдеу шараларын біз араласқаннан кейін ғана бастады дейді. Ол жердің дәрігерлері жалпы больницасы бізге ұнамады. Содан кейін біз оны алып кетеміз деп, анда шықтық, мында шықтық, өзіміз жүгіріп, 3-4 күн болып, осы жерге алып келдік реанимацияға. Реанимацияның машинасымен осы жерге алып келдік, сонымен осы жерде реанимация жатты. 3 күн жатып, қазір мен нейротравмаға осы жерге аудардық, бәрібір шыққандай изменение жоқ. Қарағандылық мамандар орташа деңгейде түскен сарбазға миы шайқалып талып қалу диагнозын қойған. Жағдай бір қалыпты деген дәрігерлер балаға қатты қысым көрсетілген жасырмай отыр. Последствия травмы могут быть или в результате психотравмы. Психологического шока, стресс, возможно. Ал 55-16 әскери бөлімше командирлері тергеу амалдары аяқталған соң тілдесеміз дейді. Даңғарадай казармадағы шалдардың дуықтарға әлімжеттігіме, әлде шымкенттік жігіттің еркелігіме сонда белгілі болмақ. Гүлназия Мейірханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандының Нұра ауданындағы Киев ауылының кешкі мектептерінде 2007 жылдан бері сабақ сынақ өткізбеген бірнеше басшы анықталды. Алайда құжат бойынша тиесілі жалақыларын алып отырған. Олар мемлекетке қазір 10 миллион теңге шығын келтіріп отыр екен. Киев ауылында орта білім ала алмағандарға арналған кешкі мектебінде оқушылар сырттай білім алып келген. Тіпті оларға 8 жылдан бері оқу орнында түлектерге тиісті аттестаттар да беріпті. Бірақ тексеру барысында құжаттардың жалған екендігі анықталды. Осы пункттің оқытушылары, аудан мемлекеттік мекеме басшылары, соның ішінде Нұра аудандық білім беру бөлімінің басшысы екені анықталды. Бұл адамдар сабақ бермеген, сынақтар қабылдамаған, алайда еңбекақы алып келген. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Ал барлық заңсыздықты жіберген мекеме басшысы жеме-жем келгенде сырқаттанып демалысқа шығып кеткен. Ол кісі қазір больничный, да? Шығады, ұсталынған жоқ, как бы уголовное дело возбуждено, но еще никаких результатов нет, идет проверка. Просто проверка жүргізіліп жатыр. Бір қызығы 2007 жылдан бері білім ордасы жалған құжаттармен Қарағанды облыстық білім басқармасына да жылдық қорытындысын өткізіп отырған. Ал 10 миллион көлемінде мемлекетке шығын кеткені жайлы олар білмеген. Енді құжаттардан ешқандай заңсыздық аңғармағандарын айтып ақталуда. Білім басқармасы бойынша олардың құжаттары тексерілді, журналдарға жалпы құжаттарда өрескел қателік жоқ, бірақ енді осы Нұра ауданында оқу кеңестік пункт қажет, құжаттардың бәрін реттеуге тиістіміз, сол құқық бұзушылықты, кемшіліктердің бәрін атап көрсетіп, Нұра ауданының әкіміне хат жолдадық, ол бойынша жұмыстар жүргіземіз, қателіктерді түзеу барысында тергеу амалдары біткеннен кейін енді білім бөлімінің басшысына қатысты жұмыстар содан кейін ғана жүргізіледі, оны әкіміне біз хат жаздық.
Бүгінгі таңда аталмыш іске байланысты амалдары жүргізілуде. Бірақ бұл істі былықтырған Нұра аудандық білім бөлімінің басшысымен қаражатты жымқырға мемлекеттік қызметкерлерге қатысты еш шара қолданылмаған. Аймас Ағатайдың Жақан Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұлғаның қылмыс жасағаны немесе қылмыстық жауапкершілікке тартылмағандығы туралы мәліметтеріне өзгерістер енгізілді. Осы ереженің қолданыста бір жыл болғанына қарамастан тұрғындар тарапынан сан түрлі сауалдар түсуде. Соттылық туралы анықтама қазіргі уақытта көптеген салаларда қолданылады. Бұл құжатты адам жұмысқа тұрар алдында түрлі мекемелер мен ұйымдар талап етеді. 2014 жылдың 7 маусымынан бастап Республикалық Казахстанская правда және Егеменді Қазақстан газеттерінде Қазақстан Республикасы үкіметінің 2014 жылдың 17 мамырындағы нөмірі 505 Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының мемлекеттік қызмет көрсету стандарттарын бекіту туралы қаулысы жарияланған. Бұл мәліметтердің бұрынғыға қарағанда ерекшелігі бұл анықтамада сақтау мерзімдері және соттылықтың өшірілгендігі ескерілместен жеке тұлғаға қатысты барлық мәліметтер көрсетіледі. Жоғарыда айтылған анықтамада қанша мерзім өткерілгендігі ескерілместен, адамға қатысты біздің мекемемізде қандай мәліметтер бар, сол мәліметтердің барлығы аталған ақпаратта толық көрсетіледі. Алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан ажырамаңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қазақстан жастары алғаш рет Айбын әскери патриоттық жиынында бас қосты. 9 мен 13 маусым аралығында Спас оқу жаттығу орталығының базасында жасөспірімдер арасында арнайы ұйымдастырылған республикалық сайыс өтеді. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген жастар делегациясын бүгін Қарағанды вокзалында әскерилер салтанатты түрде қарсы алды. Жарысқа келген жас өспірімдер әскери отандық клуб мүшелері, арнайы әскери мектеп интернаттарының, әскери кафедралардың оқушылары және жасылан өкілдері. Павлодар мен алматылық жастар делегациясын әскери оркестрдің сүймелдеуімен қарсы алды. Алматы мен павлодарлық жастар жағы өздерін сенімді нық ұстауда. Түрлі әскери мамандандырылған мектеп оқушылары салтанатты түрде көк туды желбіретіп ортаға шықты. Сегодня окончательный заезд. Бүгін жарысқа қатысушыларды қарсы алудың соңғы күні. Міне қазір келгендерді қарсы алып тұрмыз. Спасск оқу-жаттығу полигонында барлығы алдын ала жарысқа дайындалған. Сайысқа қатысушылар 4 күн бойы түрлі әскери жаттығулар мен алғашқы дайындықтар жүргізеді. Қорғаныс министрлігінің бастамасымен өткізіліп жатқан Айбын 1-ші республикалық әскери патриоттық жастар жиынына 800 адам қатысуға ниет білдірген. 15-16 жастағы жасөспірімдер алдағы жарыста өз күштерін сын таразасына салмақ. Бұл сайыс кезінде жастарға жаңа қару түрлері таныстырылып, әскери ойындар көрсетілмек. Жиынның салтанатты түрде ашылуы ертеңгі күннің еншісіне бұйырды. Осы жарыс бірінші рет республика бойынша орындалып тұр екен, яғни біз осыған бірінші қатысушылар болып саналамыз. Яғни оған қоса біз елбасыны көреткенбіз. Яғни біздің мақсатымыз осы жерде ең бірінші жеңісті жеңу. Біз Павлодар облысы мамандандырылған әскери мектеп интернатының атынан осы әскери патриоттық сайысқа келіп отырмыз. Бізді қарсы алған Қарағанды делегациясы Республикалық көлемде ұйымдастырылатын шара алдағы уақытта жыл сайын Спасск полигонында дәстүрлі түрде өткізіліп тұрмақ. Жарыс бағдарламасы шеңберінде спорттың әскери қолданбалы түрлерінен сайыстар өткізумен қатар қоғам қайраткерлерімен, еліміздің батырларымен және танымал спортшылармен кездесу көзделген. Меруерт Балкеева, Айжарқын Сисен, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бадина көшесінің тұрғындары жаңадан салынған көпірдің олқылықтарын айтып шуласты. Жол өтпесінің жөндеуінен соң құрылысшылар біраз жұмысты аяқтамаған дейді шағымданушылар. Жүргінші жолы мен жол жиектерінің жасалмағаны былай тұрсын, жол ережелерінің де ілінбегені байқалады. Салдарынан көліктер заңсыз зуылдап адам өміріне қауіп төндіруде, тіпті құдықтардың да ашық қалғаны анықталған.
Более 470 миллионов они получили денег. Это что, они только отмывали их, получается, здесь? Куда эти деньги делись? Жөндеудің пайдасынан зияны көп деген тұрғындар көшені бұрынғы қалыпқа келтіріп беруді талап етуде. Себебі жағдай жасалмаған жолдар мен мектепке баратын балалар үшін алаңдайды. Жолдың арғы бетіне өту үшін күн сайын тәуекелге бару керек дейді олар. Жазатайым оқиға болмас үшін өз құқықтарын қорғаған шағымданушылар бүгін бірігіп бас көтерді. Как только у нас начали ремонтировать мост, жөндеу жұмыстары басталысымен жөнсіздіктер орын ала бастады. Құрылысшылар жаз бойы ештеңе бітірмей, желтоқсан айында ғана қармен қарбаласып әрекет етті. Содан соң толық аяқтамады. Бұл жөнсіздік болмас бұрын көшелерінің жақсы жағдайда болғанының дәлелі ретінде тұрғындар мына суретті көрсетті. Әдемі гүлзар да, орнықты жол жиектері де, жүргіншілер жолы да бар. Арғы бетке өтуге қауіпте жоқ. Тіпті футбол, волейбол алаңы да болған. И теперь у нас колодец там открыт. Пока кто-нибудь не упадет и не утонет. Да. Да. А у нас дети, у нас здесь старики хоть. Ну дети, это извините, и, ну не привяжешь же ребенка. Алматан мердігер компаниясының бас инженері Валерий Маркелов тілшілермен де тұрғындармен де кездесуден бас тартты. Бірақ хабарласқанымызда жақын арада жаяу жүргіншілер жолының жұмысын бастайтындарын жеткізді. Сегодня, завтрашнего дня мы начнем уже тротуары, ой, бордюр делать, пока. Как бордюр сделаем, потом... За это катки, ну, катки мы загоним, а потом будем тротуар делать. Сделаем им тротуар, будут ходить они, куда тянутся. Алайда ашық жатқан құдықтың кімнің құзырында екені әзірге анықталмады. Ал тұрғындар оқыс жағдайдың орын алмауын қадағалауды Қазыбек би ауданының әкімдігінен өтінді. Сондай-ақ олар прокуратура қызметкерлері бұл жайтқа бейжай қарамай, мәселенің мәнісін ашуға жәрдемдессе екен дейді. Ахниет Балтанова, Жаслан Мақылбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанда алғаш рет Қазақстан және Ресей елдерінің танымал әншілерінің басын қосқан Муз ТВ гравитация сыйлығының салтанатты кеші өтті. Ел ордасы Астанада өткен шараға ағылшын көрермендердің санында шек болмады. Жүлде үшін барын салған әншілер тиесілі жүлделеріне ие болды. Бұл гравитация көршілес екі елдің музыкалық мәдениетінің бірігуі болып табылады. Ресейлік телеарнаның премиясында гравитация атауын бекерден бекер алмаған. Биылғы жылы көрермендердің назарына өнердің бірегей туындылары ұсынылып, белгілі әндер шырқалды. Астана қаласының орталығында орналасқан алаңға 35 мың көрермен жиналды. Тағы бір айта кетерлігі, осы жылы номинация саны көбейді. Қазақстанның үздік әртісі номинациясын Қайрат Нұртас иемденді. Сондай-ақ музыка саласына еңбегі сіңген үшін Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева арнайы премия алды. Осы премияға біздің қаламыздан да көптеген ән сүйер қауым барды. Солардың бірі Kids TV кинотелевидениесінің ұжымы. Мектеп оқушыларынан тұратын бұл ұйым барлық әртістермен тілдесіп қайтты. Аталмыш премиядан алған әсерімізді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес, дейді олар. Сама премия – это действительно очень грандиозное событие для Казахстана, да и для России, вообще для постсоветского пространства. И то, что она прошла в Астане, и то, что она состоялась – это просто мега здорово и мега круто. Бүгін дүние жүзінде халықаралық достық күні атап өтілуде. Аталмыш мереке ресми мейрам болғанының өзінде бірнеше жылдан бері әлемде өзінің танымалдылығы артып келеді. Күнтізбеде бұл күн арнайы белгіленбесе де, бұл мереке өмірдің бұралаңы көп тартысты жолдарында сырласың әрі мұңдасың қиын. Қиындықта қол үшін созатын достардың өмірде алатын орны ерекше және әрбір адамға ауадай қажет екендігін ескеріп отыру үшін атап өтіледі екен. Бұл күні достарды қуанту, оларға тосын сыйлықтар жасау, олармен бірге бір күндік болса да уақытыңды өткізіп, бірге демалу дәстүрі қалыптасқан. Бүгінгі айтарымыз осы, алда ауырай болжамы және орыс тіліндегі жаңалықтар эфирде жүздескенше.